Областағы тәртіп пен түзету мекемелерінің теологтары, психологтар мен дін саласының өкілдерімен семинар өткізді. Жиналғандар ұлттық мүддемізді қорғап, дінімізді сақтау жайында әңгіме өрбітті. Аймағымызда діни ахуал тұрақты дегенмен мамандар қол қосырып отыру жараспас деген ұйғарымға келген. Нұр Мүбәрәк университетінен ғылым докторы Ризабек Батталын Алматыдан арнайы шақыртып тәжірибе алмасты. Дін және ұлттық мүдде төңірегінде ой қозғаған профессор елдегі дін мәселелерін жіті назарда ұстайтынын жеткізді. Дінтанушы деструктивті ағымдармен күрес жұмыстарын әлде жетілдіру қажет деген пікірін білдірді. Енді бүгінгі сол семинардың мақсаты осы жергілікті мамандарға осы қолымыздан келгенше мынау жат ағым дейміз ғой, осы ағымдардың қалай жұмыс жасау, оларға мынау дәстүрлі дінімізді қалай дұрыстап түсіндіру және оларына өздерінің ұстанып жүрген жат ағымдарынан қалай бетін қайтару, осыған байланысты біз бүгін осы тәжірибе алмасу, тәжірибемізбен бөлісуге келіп жатырмыз. Ризабек Батталлы психологтар мен теологтарға түзету мекемелеріндегі жазасын өтеушілерді оңалту үшін жасалатын жұмыстардың әдістерін де атап өтті. Жат ағымның жетегінде жүргендер мен төл мазхабымызды ұстанушылардың аражігін ажырату қазір қиындап кетті. Теологтар дін саласы төңірегінде жүрген мамандарды барынша сауаттандыру керек деген салиқалы ой тастады. Тәсілдерді үйрету бойынша арнайы 2 күндік семинар дін істері басқармасының ұйымдастыруымен өткізіп отыр. Нұр Мүбәрәк университетімен, Қарағанды облысының әкімдігімен және де осы біздің Қарағанды облысы бойынша Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының арасында 3 шақты меморандумға қол қойылған. Біз Нұр Мүбәрәк ислам университетімен тығыз байланыстамыз. Және де ол университетті бітірген түлектерді осы Қарағанды облысына теолог маман ретінде тарту жұмыстарды бүгінгі күні жүйелі түрде жүріп жатыр. Қарағанды облыстық Әнет Баба мешітінде өткен дін қызметкерлері арасындағы семинар зерттеу, талдау және діни жағдайларды болжау жөніндегі алғышарттарды да кеңінен талқылады. Мақсат Бисенаев, Сарина Ханбаев, Зарина Зұлпықар, Сарыарқа телеарнасы.